Ахмет Байтұрсынұлы егіннің бастары. Бір адам жас баласын жанына алды, екеуі сайран етіп кетіп қалды. Қыдырып әрлі-берлі жүрді дағы, егінші егін еккен жерге барды. Аралап әр егінді қарап жүрді, кезеді пісіп болған егін түрі. Бастары дәнге толған төмен салып, бидайлар бейне тағзым етіп тұрды. Жалғыза бір бидай тұр көкке қарап, бейне бір жалғыз өзін көпке балап. Баланың сол бидайға көзі түсіп, білмекке кетті көңіл жөні сұрап. Құбылып бидайлар басын салып, жіберген мұрза Құдай нұрға қанып. Әй әке, мұның мәнін түсіндірші, бір іске тұрмын өзім қайран қалып. Бір бидай көтеріп басын көкке, секірейіп қарайды ол өзі көпке. Өзіңе өзгелерді теңгермейтін, соншама бұл бидайдың дәні көппе. Айтайын, мұның мәнін балам саған, шырағым түріне қарап таңданбаған. Өзгесі төмен салып бүлінгенде, ойлама кем екен деп бәрі сонан. Және де әкесі айтты баласына, сұқтанба құр сорайған қарасына. Құдайым өзгесіне дән бергенде, бұл бидай дәнсіз қапты арасында. Бидайлар басы толық иіліп тұр, дән берген қожасына сыйынып тұр. Басында бұл бидайдың дәні болмай, көкірейі көкке қарап білініп тұр. Елде де көп бұл бидайдай адам дейді. Тәкаппар, оны халық жаман дейді. Қалпы емес тәкаппарлық данышпанның, ұстанба бұл мінезді балам дейді.